Бүгін Қорсата атындағы Қызылорда университетінің базасында жасанды интеллект және информатика жоғары мектебінің ресми ашылу салтанаты өтті. Іс-шараға Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек, Қызылорда облысының әкімі Нұрлыбек Нәлібаев, информатика және инженерия кафедрасының профессорлары қатысты. Корея мен Қазақстан арасындағы жоғарғы білім беру саласындағы екі жақты ынтымақтастықты ілгері ету үшін Сеулдегі информатика және инженерия кафедрасымен бірлесіп халықаралық ынтымақтастық бойынша жетекші университет жобасы LUPIC әзірленді. Жоғарғы мектеп жасанды интеллект, киберқауіпсіздік және информатика саласының кадрлар даярлайтын болады. Оның ашылуы Корея Республикасының ұлттық зерттеулер қоры мен Корея Республикасының білім министрлігі қаржыландыратын LUPIC жобасы шеңберінде, сондай-ақ Қазақстан Республикасының ғылым және жоғарғы білім министрлігінің қолдауымен өтті. Жоғары мектептегі студенттер Сеулдегімен бірлесіп әзірленген бағдарламалар бойынша оқитын болады. Бұл әлемдік IT технологияларға қолжетімділікті қамтамасыз етеді. Жоғары мектепті құру жобасы аясында университет Кореяның заманауи зертханалық құрылғыларымен жабдықталады, ал студенттер орыс және қазақ тілінен бөлек ағылшын және корей тілдерінде білім алады. Қазіргі таңда Корея үкіметінің келісімімен арнайы 7 жылдық жоспарларымыз бекітілді. Сол 7 жыл жоспарының аясында бірінші этапта осындай мектеп ашылады. Мектеп дегеніміз кейбір адамдар бізде түсінбей қалады. Орта мектеп, бұл орта мектеп факультет деңгейінде Қорқыт Ата университетінің негізінде келесі жылда толыққанды филиал ашылатын болады. Бір жақсы жері Корея үкіметі қазіргі таңда 2,5 миллион долларлық өзінің бір қаржылай көмегі бар, серіктес ретінде кіріп жатыр. Оның ішіне 3 сервер, 150 компьютер, арнайы ақпараттық жүйелер, арнайы ақпараттық әдістемелер берілетін болады. Оқытушылар жартылай сол Корея мемлекетінен келетін болады. Диплом 2 дипломдық бағдарлама болады. Қорқыт Ата мен сол Сеулдег. Айта кетейік, университетте Сеулдег филиалы мен қос дипломды бағдарламасын ашу жоспарлануда. Соның нәтижесінде түлектер Сеулдегтің және Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің дипломын ала алады. Аружан Бисембаева, Айдос Исаев, Сәуле Нұрпейісова, Қызылорда қоғамдық телеарнасы.